Армысыздар, эфирде бүгінгі ғылым бағдарламасы. Елімізде соңғы уақытта музей саласы қарқынды дамып келе жатқанына баршамыз куәміз. Ал біздің бүгінгі шығарылым еліміздегі мұражай мен білім саласын үйлестірген бірегей ғылыми жоба тұңғыш білім тарихы мұражайына арналмақ. Бұл расыменде ғылым үшін маңызы зор құбылыс болуда. Ендеше студия меймандарын таныстыруға рұқсат етіңіздер. Марияш Қалкеева, педагогика ғылымдарының докторы. Лев Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің профессоры. Отандық білім беру үдерісіне педагогика және білім тарихы пәнін енгізген. 2011 жылғы жоғары оқу орнының үздік оқытушысы атағының иегері. Еліміздің тұңғыш білім тарихы мұражайын жасақтауға қатысқан. Қазіргі таңда Лев Гумилев атындағы Евразия ұлттық университеті әлеуметтік ғылымдар факультеті, әлеуметтік педагогика және өзін-өзі тану кафедрасында қызмет етуде. Сымбат Мүтәліпханқызы, Лев Гумилев атындағы Евразия ұлттық университеті, білім тарихы мұражайының меңгерушісі, этнограф. Түрік халықтарының ұлттық музыкасын зерттеумен айналысады. Отандық және Ресей басылымдарында ғылыми мақалалары жарыққа шығып тұрады. Тіл техникасының шебері. Студияға қош келдіңіздер. Еліміздегі тұңғыш жобалардың бірі білім тарихы мұражайының ашылуы. Бұл ең алдымен Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрі Аслан Сарынжыпов пен Евразия ұлттық университетінің ректоры Ерлан Сыдықовтың жобасы, бастамасы болып табылады. Дегенмен, Қамарияш ханым, біздің білуімізше, бұл жоба негізінен сіздің ғылыми ізденістеріңізбен тығыз ұштасып жатқан мәселе. Сондықтан мұражайдың ашылуына өзіңіз тікелей атсалысқан ғалымдардың бірі болып табыласыз. Оның сыртында бүгінгі ғылыми орта сізді отандық білім беру саласын жүйелеген, оның тарихын жүйелеген ғалым ретінде және оқу үрдісіне пән ретінде қосқан ғалым ретінде танып отыр. Осы ғылыми ізденістерге сізді жетелеген қандай мәселелер, не себепті осындай ғылыми жобаға сіздер бет бұрдыңыздар? Рахмет. Әрине, сіз рас айтып отырсыз, бұл шын мәнінде де халық тарих толқынында атты үлкен мемлекеттік бағдарлама төңірегінде жаңа аталған министрліктің басшысы менен біздің Евразиялық ұлттық университетінің ректоры Ерлан Баташұлының идеясынан туындаған. Ал маған келіп түскен ұсыныс осындай идеяны жүзеге асыруға, осы жобаға қатысасыз ба деген түскен ұсынысты мен өте қуана қарсы алдым. Шын мәнінде де бұл менің көп жылғы ізденісімнен ұштасып жатты. Сондықтан да бұл жобаға жаңа қуана қарсы алдым депсем өтірік айтпаған болармын. Идеяның өзі көптен бері халықтыққа бір жариялайтындай, халыққа көрсететіндей өзекті мәселе. Міне, сондықтан да мен осы мәселені тек қана мынау ғылыми аясында, я болмаса бір пәндік аяда емес, бір жалпы халыққа, барша халыққа біздің білімімізді, біліміміздің саласын, оның жаңағындай оған еңбек сіңірген ғалымдарымызды, зиялы азаматтарымызды, біздің аға ұрпақтарымызды бір паш ететін нәрсе болса деген бір ой жүретұғын. Сол ойдан туындады. Яғни осы жаңаға идея осы бір менің осы бір ойымның үстінен түскендей болды. Сондықтан бұған мен өте жаңағындай екпінмен, жаңа өте бір жаңағындай қуанышпен бардым деп айта аламын. Оның үстіне бұл тек қана жаңа үлкен бір коллективтің ұжымның жобасы деп айтуға болады. Үлкен жұмыс жасалған, Қамарияш ханым, біз көріп отырмыз. Мына басқа оқу орындарында да негізі музейлер, осындай мұражайлар жұмыс істейді. Бірақ мына Евразия ұлттық университетінің ерекшелігі ол тек қана бір оқу орнының білім беру жүйесін ғана емес, бүкіл жалпы халықтық білім беру жүйесінің тарихын жасап шығардыңыздар. Сондықтан қоғамдық ортада бұл қандай ой туындайды, қандай ой тастамақ деген өздеріңіздің алдарыңызда мақсаттарыңыз тұр. Оның болашағы неде деп ойлайсыздар?
Әрине, бұл музейдің бүгінгі берері де болашағы да өте мол деп айтар едім. Себебі, әрине, біз осы музейді жасақтау барысында Арқалық педагогикалық институтында болдық. Онда өзінің Ыбырайға арнаған жаңағы мұражайы бар екен. Қостанай мемлекеттік университетте болдық. Қостанайдағы Ыбырайдың музейлерінде болдық. Яғни, бізге өте жақсы Павлодарда, мысал үшін жаңағындай музейлерден жәдігерлер алып, оларды да көрдік. Бірақ енді бұл музейдің ерекшелігі сол, бұл білім саласының тұтастығын қамтып отыр. Яғни біз бұл жерде тек қана білім саласын ғана көрсетпейміз. Білім саласы арқылы, білім саласына қызмет еткен тұлғаларды, ағартушыларды, жаңағы ғалымдарды. Мысал үшін, біз жаңағы орта ғасырды алатын болсақ, көптеген, мысал үшін, жаңа Ақтамберді, Шалақын, Әл-Фараби, бұлар тарихи тұрғыдан танымал болған. Ал педагогикалық тұрғыдан бұл неге тұр деген мәселе жауап міндет болды. Мен осы орайда біз әрине бұл тек қана жәдігерлерді ғана жинап қоймай, сол кісілердің жаңағы істеген ісіне көпшіліктің атсалысуыменен жаңаға бір кішкентай нелерді беріп кеттік, сипаттама да беріп кеттік. Яғни бұл жаңағы тұрған тұлғалар, жаңағы жәдігерлер бәрін педагогикалық тұрғыдан қарай ерекшелігі сонда болып тұр. Біріншіден, екіншіден әрине бұл біз тек қана бұны білімнің өзі көп парадигмалы жүйе ғой бұл. Сондықтан да біз әр парадигманы көрсеткіміз келді. Ол мектепке дейінгі мекемелер, жалпы мектеп, жоғары мектеп, енді осы мектептерді әр қарай өрбітіп, яғни біздің білім саласының ісін, тенденциясын көрсетуге атсалысқан ғалымдар, атсалысқан жаңағы біздің қоғам қайраткерлері, солардың бәрінің іс-әрекетін паш еткіміз келіп тұрды. Яғни осы музейдің бізге қазіргі таңдағы, мен ойлайым, біздің болашаққа, болашақ мамандарға айтатыны, яғни біздің тарихымызды ұялмай, кез келген ұлтқа мақтанышпен айталамыз деп айтамыз. Үлгі алатын біздің ұрпақтарымыз бар екен. Осылар неге болмасқа, осындай неге болмасқа, қандай қысым таяған кезде осы кісілер қандай еңбек атқарды. Яғни біз жаңағындай етек жемізді жиған, Совет одағының білім жүйесінде тұрсақ та өзіміздің орнымыз бар. Қазақстандық білім жүйесі бар. Яғни біз оны ұялмай, ешқандай жаңағындай тартынбай көрсететін нәрсе деп ойлаймын. Сондықтан да бұл әрине толыққанды аяқталды деп айта алмаймыз. Өйткені бәленбай мың жылдаған тарихты бір музейге әрине тоғыстырып сіздер қазір жүйелі үстіндесіздер. Осы орайда Сымбат Мұталяпханқызы, сіздердің мұражайларыңыздың ең басты құндылығы бұл жәдігерлер. Осы жәдігерлерді жинақтау барысында сіздер кімнің көмегіне жүгіндіңіздер? Осы жұмыстарды қалай атқардыңыздар? Музейімізге жалпы осы жәдігер жинау барысы өткен жылдың басынан басталды деп айтсақ болады. Өйткені осы ақпан айының өзінде Семей қаласына іссапарға барып келдік. Тағы да басқа аймақтарға барды біздің музей жабдықтап жатқан ғалымдар. Соның ішінде Семейдегі педагогикалық колледж, Алаштың алтын ұясы, бүкіл біздің Алаштың зиялылары, азаматтарының бәрінің сол жерден түлеп шыққан. Және сол жердегі бір ең жақсы жәдігер деп айталамын, сол колледждің директоры Шаған Алдамжарқызы 100 жылдан асқан, аса соғылған қоңырауды біздің музейге сыйға тартты. Сонымен қатар Мұхтар Әуезовтің авторефератының түп нұсқасы 45-ші жылы шыққан, Абай кітабының, Абай жолының бірінші алғаш шыққан 45-ші жылғы түп нұсқалары біздің музейге келді. Содан кейін тағы да Семей қаласындағы үлкен мектептер, өткен ғасырдан бастау алған мектеп бар 8-ші, соның мектеп басшысы Бөлекбаев Мырза, Совет одағының батыры Сосяткиннің зачеттық кітабын, тағы да сол кездерде жазылған қолмен толтырылған табелдер, содан кейін 30-шы жылдардағы фотоаппарат сынды сондай жәдігерлерді тартып еттім. Екінші мәрте барғанда бізге аса қатты көмектесіп жәдігерлермен бөліскен бұл Семейдің өлкетану музейі. Музей сөзі грек тілінен енген, аудармасы муза сарайы дегенді білдіреді. Е, әлбетте, көне заманда шабыт қанатын байлаған өнерпаздардың туындылары орналасқан орталық ретінде қолданысқа енген екені рас.
Десекте, бүгінгі мұражайлардың қызметі мен қоғамдағы мән-мағынасы едәуір күрделене түскен. Қазіргі музейлер үлкен ғылыми зерттеу орталығы болып табылады. Өйткені олар өз қабырғасында қойылған әрбір шығарманың тарихын жетік меңгеру керек. Ал бұл үлкен ғылыми зерттеудің арқасында жүзеге асатыны сөзсіз. Музей заттық және рухани құндылықтарды танытуда, ғылыми тұрғыда зерттеп, оның нәтижелерін насихаттауда, осы негізде тәлім-тәрбие беруде маңызды рөл атқарады. Ол ғылымның, білімнің, мәдениеттің қалыптасуына серпін беретін ғылыми мекеме ретінде өскелең ұрпақтың тәрбиесіне, тарихи сананың қалыптасуына ықпал етеді. Бүгінгі таңда жастарды тәрбиелеуде мұражайдың орнын қоғам жақсы түсініп келе жатыр. Заманауи мұражайлар ашылып, жастарды мұра сақтаушы орындарға жиі барып тұруға үгіттеу жұмыстары да жүруде. Бұдан қалса еліміздің маңдайалды оқу орындарында білім ордасының тарихын жырлайтын музейлер үрдісі басталып та кеткен. Бұл қуантарлық жайт. Білім қуып келген жастарға білім нәрімен сусындай отырып, өздері таңдаған саланың қалыптасу тарихын оқу орнының еліміздің даму тарихында алар орнын танып білуге көмек береді. Осы жәдігерлерін барлығын сонда сіздерге тарту етіп отыр. Көрсін, білсін, халық танысын деген мақсат. Халық көрсін, білсін, танысын. Сол әге бізде түсінік келді ғой, революциядан кейін ғана көз ашылды деген. Оғанға шейінде біздің халықтың аса зиялылығы, сондай да бір кереметтей кәдімгі ғылымға үлкен үлес қосылған мақалалармен, кітаптармен таныстығы халқымыздың. Сондай ақ Абай атамыздың ұстаған кітаптары. Міне сондай құнды-құнды жәдігерлер. 30-шы жылғы біздің зиялыларымыз тұтынған граммофон. Бір қызығы ол граммофон әлі күнге шейін жұмыс істеп тұр, ойнап тұр. Сол кездегі үлкен ана көпестердің пайдаланған шамдары жарық. Мектептерде, медреселерде жағылған. Содан кейін сол көпестердің нелері, кәсіпкерлердің мөрлері. Енді ол да бір ерекше, ол кириллицада мен жазылған, араб қарпымен жазылған, латын қарпымен жазылған, сондай әдемі мөрлер. Осы жәдігерлердің барлығы, Қамареш ханым, сонда белгілі бір кезеңдерді қамтиды, белгілі бір тақырыптар бойынша жинақталады. Біздің білуімізше, сіздердің мұражайларыңызда олардың барлығы сөре-сөреге жинақталып, әдемі жүйеленіп ұсынылған екен. Сондықтан осы жұмысты атқару барысында арнайы жұмыс тобы жабдықталды ма? Жоқ әлде Евразия ұлттық университетінің ғалымдары өздері ізденіп, зерттеп, өздері осы ақпаратты сіздерге дайындап берді ма? Жұмыстың жүргізілу барысы туралы не айтар едіңіз? Иә, сіздің айтқаныңыз дұрыс. Біз осы сөрелерді әр кезең-кезеңмен бөліп жасадық. Оның үстіне енді біз қазір мен айтар едім, осы мен Қазақстан білім және педагогика тарихын көп жылдар бойы зерттеген. Сонда біз қазіргі таңда Қазақстанның білім және педагогика тарихын өзгеше кезеңдерге бөлеміз. Яғни біз қазір өркениеттік тұғырменен, мәдени тұғырмен қарастырамыз. Сонда ғана біздің шын мәндедегі біздің жаңағы мәдениетіміздің бар екенін жаңасын батып кетті ғой, революциядан кейін ғана деп. Жоқ, кейін ғана емес, бізде көптеген мыңдаған бұрын жылдар, мысалы үшін, 7-ші ғасырда алдан бастап, мысалы үшін, жәдігерлеріміз бар, мысалы үшін. Сонда қарап отыратын болсақ, яғни біз өркениеттік тұғырды басшылыққа ала отырып, біз бірнеше жаңағындай кезеңге бөліп тастадық. Айтып ататын болсақ, ең бірінші біз жаңағы көне жазу, Орхон Енесей жазуларынан бастадық. Мінекей, ол жердегі жаңа тасқа салған таңбалар, оларда мысалы үшін біздің жаңа кезінде өзіміздің мәдениетіміздің болғанын, яғни қазақ халқының білімге деген құштарлығын көрсетіп тұр. Тасқа да болса да қашап, өзімнің жаңағы болашақ ұрпағыма тастап кетейін, үн тастап кетейін дегеннен көрініп отыр. Оның кейін орта ғасыр да алдық. Орта ғасырда әрине Әл-Фараби мысалы үшін жаңағы алтын ғасыр мінекей ол жерде, яғни осылардың бәрін біз кезең-кезеңге сол тұлғаларды бере отырып, сол кезеңдегі шыққан жаңа басылымдар, жаңа айтылған жәдігерлер, яғни сол әр кезеңмен бөлініп отыр. Осындай біз жаңа 8 кезеңге бөлдік. Сол 8 кезеңнің ішінің өзі әртүрлі. Мысалы үшін совет дәуірін алатын болсақ, бізде онда жаңа айттық қой, қоғамдық ұйымдар болды жастардың.
ол пионер ұйымы, комсомол ұйымы деген сияқты мінекей көрдіңіздер ма, соны алдық. Мысалы, 20-шы ғасырдың басында алатын болсақ, үлкен бір жаңағы білімге үлкен бір фактор болған ол басылым, қазақтың басылымдары. Мен сол кездегі сол қазақтың басылымдарының енді алғашқы газеттер, алғашқы басылымдар, солардың бәрі мүмкіншілігінше әрине бәрін алдық деп айтамыз, қолымызға түскенше мүмкіншілігінше оны әкеліп көрсеттік. Яғни сондағы басылымда жаңағы көтерілген мәселелер, педагогикалық мәселелер мысалы үшін білім деген, ағарту деген сияқты. Сонымен қатар, мысал үшін, жаңағы ликбез дейміз ғой, сауатсыздықты жою. Вот сол кездегі мысал үшін. Я болмайды мысы, біздің дәуірімізде, мысал үшін, біз өзіміз қаламмен, дәуітпен бастағамыз. Қалам дәуіттер. Яғни әр кезеңге лайықты жәдігерлер қойылып отырды. Оның бәрі жаңағы тарихи хронологиялық түрде болып отырды. Иә, жүйеленіп бәрі. Өйткені оны жаңағындай біз тек қана жалаң сөзбен ғана емес, жалаң жаңағы кітаптан көретін фотолар, суреттерге емес, сонымен қатар шын мәнде болды, мінекей қауырсындар болды мысалы үшін. Жаңағы санамақтар, санағыштар болды мысалы үшін. Жаңағы бізде есепшоттар болды. Сосын ана қаламұштың ішін сүртетін. Мінекей. Сонда бір неде біздің жаңа ректорымыз келіп айтады, мынадан бір құмырсқа несі болушы еді ғой дейді, оны біз әркезінде китайский үште қаламыш деп айтатынбыз. Соны тапқан жоқсыздар ма дейді, біз айтамыз жоқ, табылғаны осы. Яғни сондай-сондай мәселелер, енді біздің жастарымыз оны әлі көргенде жоқ. Яғни тура осындай нәрселермен біз қандай жетістікке жеттік. Яғни бұл жерде тағы да бір жастарға ой тастауға болатын еді, өзіңе байланысты. Иә, ол қазіргі таңдағы инновациялық технология бәрі деп жатырмыз ғой, бірақ ізденетін адам қаламмен жүріп, дәуітпен жүріп, сиясауытпен жүріп, қандай жетістіктерге жеттік деп айтатын едік. Демек, сіздердің жәдігерлеріңіздің астарында тек қана тарихи таным, тарихи маңыз жатқан жоқ, оның педагогикалық мақсаты, педагогикалық астары бар. Әрине, өте үлкен педагогикалық астар. Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінде еліміздегі бірегей музей ашылды. Білім тарихи мұражайы деген атқа ие болған орталықта көне түркі жазбаларынан бастап білімнің бүгінге дейін даму үдерісі көрініс тапқан. Музейге кіргеннен қабырғада салынған қазақ ұлтының ғұламалары бірден көзге түседі. Әрқайсысы ұлтымыздың сауаттылығын ашуда, тарихта аттары алтынмен жазылған зиялыларымыз. Бұл да мұражай қонақтарына осы ортаның мағынасын айқындап тұрғандай. Бұл музейдің ашылуы алдында жинақтау жұмыстары жүргізілді экспонаттардың. Біз жан жаққа хат жаздық. Соның арқасында мыңдаған экспонат жинап алдық. Сіздер қазір музейде көрініс тауып тұрғандары соның тек қана азғантай бір бөлігі. Қалғанының барлығы әлгі сақтау орындарында, қоймаларда, запасник дейді, соларда тұр. Олардың барлығы айналып-айналып шығарылып тұрады. Мұражайдың төрінде Нұрастана мешітінің сыйлығы, 17-ші ғасырдың Құранының түпнұсқасы өзіне лайықты орын алған. Бұдан басқа жинақталған деректер мен тарихи маңызды құжаттар халқымызды ағартуда ерен еңбек еткен ғалымдарымыздың жеке қорларында қамтыған. Қойылған әр сөре белгілі бір тарихи тақырыпқа не болмаса кезеңге арналған. Жалпы музейге келген азамат кезінде қазақ жерінде болған түрлі мектептермен танысады. Қазақ ұлтының ежелден өзіне ғана тиесілі оқу жүйесі болғандығын танып біледі. Біздің Қазақтың олан қайыр жерінде мектептердің болғаны, медреселердің болғаны, ондағы оқудың түрлері, мысалы, ол кезде аттестат іштеңе берілмеген, олар, мысалы, негізінен оны бай бақуатты адамдар аштырған, мұғалімдерді жалдап оқытқан деген сияқты, сондай-сондайларға нақты-нақты дәлелдер мен дәйектер көрсетіледі. Содан кейін біздің даламызда өзіңізге мәлім ғой, бәрімізге мәлім. Ақын, жырау, композиторлар енді молынан саналады, бірақ солардың тағы да педагогикалық бағыттағы мұралары жол қалынған. Мұражайға келушілердің арасында мына бұрышта тұрып көздеріне жас алатындары да кездеседі дейді музей меңгерушісі. Біз өзімізді міне оқығанда осындай таблицаларға міне әріп тану кезінде сондай ақ логарифмдық сызғыштар, мынау қалам саппен жазғанда қалам ұшты сүртетін сорғыштар, оны еңбек сабағында оқушылардың өздері қолмен жасайтығын кез болған. Бояу қарындаштар, көптеген сондай ақ мынау ең бірінші электрониканың мынау 80-ші жылдардағы алғаш-алғаш А деп шыққан кездері не солар жиналды. Еліміздегі тұңғыш білім тарихы музейі Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрі Аслан Сәрінжіпов пен Еуразия ұлттық университеті ректоры Ерлан Сыдықовтың идеясынан туған. Келген қонақтар мына ортадан керемет әсер алып кетеді деп айту жеткіліксіз.
тәрбиелік мәні ерекше. Өйткені ұрпақ сабақтастығы деген болады әрқашанда. Дамушы елдердің бәрлігі, алға ұмтылған елдердің бәрлігі өткенін зерделеп, зерттеп, ұмытпай, содан жақсы қажетті дүниелерін алып, алдыға қарай жылжуына мүмкіндік туғызады. Міне сондықтан да осы музейлердің осы мағынада, осы бағытта атқарар рөлі ерекше. Бұл үлкен ғылыми зерттеудің нәтижесі. Бізге халық игілігі үшін қызмет етіп, халқын бөліп жармай, тұтас қазақ баласын оқытуға жандарын берген азаматтарымыздың бейнесі көрсетілген. Осы арқылы өскелең ұрпақ тарихын танып, сол ғұлама елінің ұлдарын мақтан етеді деген ойға қаласың. Осы өркениетке жақандану кезеңіне шығатын біздің тарихымыздың мол екендігін жаңа сіздер атап өттіңіздер өздеріңіз. Біз шет жағасын көрдік, комсомол болған, октябрят болған кездерін. Демек сіздердің Сымбат Мұталапханқызы қазір келетін қонақтарыңыз да көп шығар. Евразия университетіне келетін үлкен делегациялардың барлығы осы мұражаймен танысып өтеді. Сол кісілердің лебіздерін, пікірлерін бізге ортаға салып айтып берсеңіз, қандай ойда, қандай әсерде кетеді екен олар? Әсер дегеніміз енді бұл ерекше. Бұл музейде жаңағы жиналған кітаптар, көптеген еңбектер, ол тек қана сөреде тұрған жоқ, оның бәрінің электрондық варианты жасалды. Ол құдай берсе, міне бүгін сайт ашылып жатыр, сайтқа түседі. Содан шетелдің студенттері келеді, олар да таң қалып қарап, фотоға түсіріп, суретке тартып, қасында тұрып, суретке тұрып, сөйтіп жатады. Сосын енді ана тілек кітабын қойып қоямыз ғой. Сол енді өзі баяу жазылатын жұмыс қой, енді бүгін ашып қарасам, соның жартысын жазуға толып қайтты. Сосын әгіден біразын теріп алып, Евразия ақпарат газетіне бердік, мүмкін шығып тағылар. Сонда бір студенттер жазыпты, өздерін енді жазады, мен сол курсты оқимын, осы университетте бір рахаттанып, бір келіп отыратын, риза болатын жер болсы екенде бармандап жүредік. Ой, бұл музейдің ашылғанына қуаныштымыз. Бәріне рахмет жасасын, ен өнеп жасық қойтты. Сондай бір жақсы-жақсы көңіл күйлерін жазып жатады. Сонан кейін нағыз міне мәңгілік ел болатын ұлттың тіршілігі осы деп. Содан кейін ол енді қысқа да нұсқа жазылады ғой, көп бетті толтырмайды ғой, қысқа да нұсқа. Сол бір әлгі ойындағы лап еткен бір толқындары, сондай бір ананы оқып отырғанда ол жақсы әсерде қаласыз. Сонда шынында да ақ көңілмен, риясыз көңілменен өздері қарап шығып, ойларын сол дәптерге толтырып жатады. Содан ақ сіздер үлкен құндылықтың бастамасында тұрғандарыңызды сезіп жатырсыздар. Осыған орай сіздерде бүгінгі күні педагогика және білім тарихы деген пәндер оқу үрдісіне қосылған екен. Сол оқу үрдісінде тек қана бір мамандық тарих бойынша немесе тек гуманитарлық пәндер бойынша бағыттаған емес, барлық магистратура, докторантура саласында пайдаланып жатыр, барлығына қосылды деп жатырсыздар. Ол осы пәннің ерекшелігі неде? Сіздер қандай тұжырымдамаларды басшылық қаласыздар және студенттердің, магистранттардың бүгінгі әсері қандай? Бұл пән біздің қазіргі таңда өте қажет деп айтатын едім. Өйткені біз қазір ұлттық парадигма негізінде білім саласын құрап жатырмыз. Ал олай болатын болса, өзіміздің тарихымызға үңілмей, өзіміздің ұлттық болмысымызды танымай, меніңше ұлтқа ұрпақ тәрбиелеуге деген көзқарасымыз дұрыс болмайды. Сондықтан осы орайда, яғни жаңа сіз дұрыс айтып жатсыз, Қазақстан білім және педагогика тарихы деген пәнді жасақтап, құрастырып, оның бағдарламасын жасап, оның да жаңағындай тұжырымдамасын жасап, мемлекеттік стандартқа еніп, қазір бакалавриат, магистратура, докторантура дайындығы бойынша қазір біз оқу үрдісіне енгіздік. Енді бұның ең басты, мен өзімше ойлайым, бір жетістігі сонда, бұл тек қана студенттерді ғана жаңа біліммен қамтамасыз етпейді. Біздің көп жылғы ғалымдардың еңбегі жарық көрді айтатын едім. Өйткені мен зерттеу барысында 250-ге таяу Қазақстан және білім тарихы мәселесі төңірегінде зерттеулер жасалған екен. Яғни докторлық, кандидаттық диссертация жазылған екен. Алайда ол енді оқу үрдісіне енбегендіктен оның бәрі сөреде қалып қалды. Сөреде қалып қалды. Сонда ол кісілердің еңбегі не үшін жасады? Ол кісілер енді ғылымдық жасау, ғылымға үңілу, ғылымды зерттеу деген нәрсені өзім басым өткеннен мен білемін. Ол кісілерді қандай еңбек? Әр адам мұражайдан, мұрағаттан барып материалдар ала бермейді. Ал әр қайсысы жеке-жеке жаңа барып,
тұлға бар. Мысалы, жаңа мектепке дейінгі мекемелер зерттеген нәрсе бар. Мысалы, мектепке дейінгі мекемелер, мысалы, Назипа Құлжанованың неткен еңбектері деп жатамыз. Мысалы, Ыбырай Алтынсарин оқулықтарының негізі, мысалы, өзімнің кандидаттық диссертациям болды. Мысалы, сондай-сондай мәселелерді ашып келген кезде, соның бәрі оны өзіміз ғана білеміз, яғни сол педагогтық қауымдастық қана білді. Ал жалпы ол жаңағы біздің мүддемізге жарамай қалды. Міне осы орайда менің өзімнің мақсатым Жұмағали Жөкей, Наурызбай профессор соның басшылығымен жаздым. Және де Шаргүл Таубаева, Казгудың профессоры, соғысының басшылығымен жаздым. Мінеке, енді соңда біздің идеямыз бұл жерде жаңағы бүккіл зерттелген жұмыстарды сұрыптап, тақырып-тақырыпқа бөліп, біздің білім саласын көрсету, білім саласына еңбегі сіңген жаңағы ғалым педагогтарды көрсету, сонымен оларды қазіргі таңға тек қана жаңағы Қазақстан білім педагогика тарихы деп қана емес, жаңағы Қазақстандағы ғылыми педагогикалық мектептер деп алып жатырмыз мысал үшін. Негізгі студенттермен жұмыс істегенде, жастармен жұмыс істегенде бірден сіздер қаншалықты көңілдеріне жақын, сол үлкен мақтанышпен қабылдап жатқаныңыздар өздеріңіз көріп жатырсыздар. Мына біздің ерекшелік бүгінгі күні Қазақстанды тек қана танушы мемлекет ретінде емес, Қазақстанды танытатын жаңа буын ұрпақты тәрбиелеу мақсатын сіздер көздеп отырсыздар. Елімізді танытатындай осыған орай қазіргі мұражайдың алдында қандай жоспарлар тұр? Тағы қандай жұмыстарды атқармақ ойларыңыз бар? Құда берсе, бұл тек қана осы Астана қаласындағы қонақтарды немесе студенттерді, оқушыларды қабылдау емес, қазір біз көптеген хаттар дайындап жатырмыз. Әрбір региондарға, әрбір аймақтарға, енді қай қалада болсын, облыс орталықтарынан жылда Астананы көруге, сонда жақсы оқушыларды әкеліп сөйтіп жатады ғой. Сол кезде біздің музейге міндетті түрде соғып кетулерін, көріп кетулеріне хаттар дайындап жатырмыз. Содан кейін біздің елімізде болған медреселер, Мамания медресесі ашқан, мынау Шығыс Қазақстанда Тана Мырзаның мектебі, Ахмет Ишан мектебі, Қарқаралыдағы Құнанбай Қажы мешіті бар, қазір сол медресе, солардың бәрімен ақырында байланысқа шығып отырмыз. Бір қызығы, біздің халқымыз сондай білімге деген құштар халық қой, ешкім бұлайғы шайтқанда бетті қайтармайды, бәрде сондай ықыластанып, қолында барлармен бөлісіп, сондай жақсы лепес білдіріп жатыр. Содан кейін біздің осы өзіміздің университеттің зейнетке шыққан ұстаздарымыз, мұғалімдарымыз кітаптарын, еңбектерін, қажеттеген экспонаттарын, күйтабақтарын бәрін музейге тасиды. Міне соған қарағанда шынында да бір халықтың да осы күнгі заманның да жастардың да ұстаздардың да бір нағыз бір күтіп тұрған оқиғасы осы болды ма деп өзім ойлаймын. Иә, бізде елбасымыздың өзі мына рухани құндылықтар деген мәселені 2050 стратегиясында көтеріп жатыр. Сондықтан менің ойымша сіздердің ресми жіберілетін хаттарыңыз бұл мемлекеттік қызметшілерге де, министрліктерге де жіберілу керек. Өйткені біздің өзіміз мысалы мемлекет басқару академиясында сырттан келетін қызметшілерді біз кейде сол елбасының мұражайына апарамыз. Енді бізде тағы мұражайдың қатарға қосылып жатқанына өте қуаныштымыз. Сіздермен қатар бірлесіп, біз де өзіміздің тегімізді, өзіміздің сол бұрыннан келе жатқан тарихи құндылықтарымызды тануға бет аламыз деп ойлаймын. Халықтың тәрбиесінде, ұрпақ тәрбиесінде үлкен маңызды бастамаларға қол жеткізу, бұл ең алдымен сіздердің алдарыңызда тұрған мақсат міндеттерді орындау арқылы жүзеге асады деп ойлаймыз. Халқымыздың, мемлекетіміздің туының желбіреуі ең алдымен сіздер де азаматтардың еңбегінің арқасы деп білеміз. Сондықтан жұмыстарыңызға табыс және бастамаларыңызға тек желкенді қайық тілейміз. Ал ардақты көрермен, бүгін бізде қонақта болған еліміздің тұңғыш білім тарихы мұражайының өмірге келуіне ерен еңбек еткен ғалымдар Қамыряш Қалкеева мен Сымбат Мүтәлапхан қызы. Мен Эльмира Оразалиева, сіздермен қоштасамын, сау саламат болыңыздар. Мұражайдың қоғамда алар орны қандай? Негізі бос уақыттарында музейге барып тұрған дұрыс. Өйткені ол жақта ата-бабамыздан қалған естеліктер, қалай өмір сүрген барлығы
барлығын көрге болады. Және де өте көптен қызықты білмеген заттар со жақтан көрге болады. Өзімнің уақытымды өткізу барысында әрмін қарай бір терен білім алу мақсатымен музейлерді аралайтын әдетім бар еді. Мысалы, тұңғыш президент музейі, Назарбаев орталығындағы музей, Қатайын атындағы Павлодар мемлекет, Павлодар облысындағы музей бар. Біздің қазақтың тарихы өте бай, өте ежелден келе жатқан мемлекет біз ол, мысалға. Соған байланысты одан да көбірек тереңдік білгім келеді. Мысалға алып отқанда осы музейге бар жүгеннен кейін де бізге кітаптарда жазылмаған көп нәрселерді көптеген мәліметтерді біліп байқап көріп жатамыз.